Франция мәдениетінің Қазақстандағы жылы аясында сәуірдің 18 мен 21 аралығында Алматыда бүгінгі француз кино сатты 4-ші фестиваль өтеді. Ұйымдастырушылар Алматы жұртшылығын арнап француздың ең үздік 5 кинолентасына келген. Көрсетілімді Ренуар картинасы ашады. Содан соң соңғы махаббат Эрнест пен Селестина мультификациялық фильмі Тышқан мен Аюдың басынан кешкендері көрсетілмек. Алматылықтар тағы 2 комедияны тамашалайды. Әзілдің де орны бар және күтпеген ханзада. Фестивальді Кан кинофестивалінің бас сыйлығы «Алтын пальма» бұтағын емденген «Татпасу мен сүйек» драмасы тәмәмдайды. Ұсынылған фильмдер саналуан әрі қысқа метражды. Яғни әр көрермен өз талғамына сай туындыны таңдай алады. Он тоғыз сәуірде Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театрында француздың жазушы драматургы Эрик Эммануэль Шмидттің сценариімен жазылған спектакль өтеді. Екі дүние қонақ үйі деген құпия атауы бар мистикалық туынды. Онда көлік апатынан соң өзгеше қонақ үйге түскен Жюльен Портал туралы хикая баяндалады. Өзінің бұл жерге қалай келгенін білмейді, шығайын десе жол таппайды. Уақыт өткен соң ол өзінің ес-түссіз жатқанын, жанының аспан мен жер арасында ұшып жүргенін түсінеді. Қатал тағдыр кейіпкерді не үшін сынады? Осы жұмбақтың шешімі табыла ма? Жауабын спектакльді көрген соң білесіздер. Билеттер театр кассаларында күнделікті сағат 10-нан кешкі 19:00-ге дейін сатылады. Бүгіндері Алматы кинотеатрларында ағылшын режиссері Эрен Кривидің «Қақпанға қош келдіңіздер» атты криминалды триллері көрсетілуде. Оқиға лондондық детектив Макс Левинский мен оның қас дұшпаны Джейкоб Стрэнбуд туралы. Қылмыс әлемінде атаңызға айналған адам аяғасынан Лондонға оралады, сөйтіп ескі жаулар күш сынасуға қайта кірсет. Кездесу немен аяқталады? Мұны фильмді тамашалаған соң білесіздер. Картина ұзақтығы 1 сағат 40 минут.